әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Бүгінде әркімнің иелігіндегі ұялы телефон кішігірім компьютерге айналған. Байланыс құралы өзінің тікелей қызметінен бөлек адам өмірін жеңілдету үшін ойлап табылған. Әрине, егер оның барлық мүмкіндіктерін дұрыс пайдалана алсақ, ақылды телефон арқылы біртіндеп ақылды астанаға жол салынып жатыр. Елбасының үнемі үкімет алдына қоятын маңызды тапсырмаларының бірі бас шаһар Астананы интеллектуалды және заманауи қалалардың қатарына шығару. Осы тапсырма аясында Астана қаласы әкімдігінің Астана Innovations акционерлік қоғамы мен Астана LRT компаниясы және Қазақстан Республикасының бас прокуратурасы игілігі мол қосымшаларды ойлап тапты. Осы орайда Асларна телеарнасының Астана бөлімі Арайлы Астананың бүгінгі санында күнделікті тіршілікте ел орталықтар мен қала қонақтарына пайдалы болатын 3 мобильді қосымшаны назарларыңызға ұсынамыз. Мемлекет басшысының тапсырмасымен әзірленген ақылды қала арнайы бағдарламасының мақсаты қалалық қызметтердің жұмысын жандандыру, қайта құру және тиімділігін арттыру, халық пен бизнеске сапалық қызмет көрсету, инфрақұрылымның үйлесімді және нақты жұмысын ұйымдастыру. Тиісті жұмыстар ең алдымен халықты мазалайтын аса қажетті салаларды қолға алды. Біз цифрлы технологияны қолдану арқылы құрылатын жаңа индустрияларды өркендетуге тиіспіз. Бұл маңызды кешенді міндет. Елде 3D принтинг, онлайн сауда, мобильді банкинг, цифрлы қызмет көрсету секілді денсаулық сақтау, білім беру ісінде қолданылатын және басқа да перспективалы салаларды дамыту керек. Бұл индустриялар қазірдің өзінде дамыған елдердің экономикаларының құрылымын өзгертіп, дәстүрлі салаларға жаңа сапа дарытты. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев. 2016 жылы Астана Innovations акционерлік қоғамы Smart Астана мобильдік қосымшасын іске қосты. Алғашқы айлар жобаның бета нұсқасы, яғни тиімділігін сынау кезеңі болды. Жоба жетекшілері ең алдымен білім басқармасымен біріге отырып, қала мектептерінде түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Нәтижесінде жаңа қосымшаны алғашқылардың бірі болып, астаналық оқушылардың ата-аналары пайдаланған еді. Аталмыш қосымша ауа райына байланысты сабақтың тоқтатылуы туралы пуш хабарламаны лезде таратуымен тиімді екенін дәлелдейді. Бірінші ауысымда оқитын оқушылар сабақтың болмайтындығы жөнінде таңғы 5-те, ал екінші ауысымдағылар сағат 11-де құлақтандырылды. Соның арқасында ата-аналардың толассыз қоңыраулары да едәуір азайған, дейді мектеп басшылары. Осылайша Smart Астана мобильдік қосымшасы өз өзектілігін бірден байқатады. Түсіндіру жұмыстарының екінші күнінен-ақ қосымшаны 18 мың адам жүктесе, бүгінде қолданушылар саны 134 мыңнан асып жығылады. Оны жасау кезінде ол бірнеше деңгейлермен өтті, немесе былайша айтқанда этаптар арқылы жүрді. Ең бастысы ол әрине тұрғындардың және қала қонақтарының тілектерін, олардың ұсыныстарын жинау жұмыстарымен басталды. Одан кейін ғана біз бастапқыда осы сол тілектеріне, ұсыныстарына байланысты негізгі қызметтер тізімін жасап, соларды қосқан болатынбыз. Қазіргі уақытқа дейін оларды толықтыру шаралары жүріп жатыр. Мысалы, Smart Астана мобильді қосымшасында кері байланыс функционалы бар. Ол арқылы біз қазірде кез келген қолданушы, мысалы, өздерінің сол тілектері мен ұсыныстарын беруге мүмкіндігі бар. Біз соларға талдау жүргізе отырып, оларға сол жүйе пайдалы болу үшін, мысалы, олар қандай қызметтерді көргісі келеді, қандай оларға маңызды қызметтерді пайдаланғысы келеді, сол бойынша біз жұмыстарды жасап, одан әрі дамытып жатырмыз. Бұл мобильдік қосымша аты айтып тұрғандай Астананың ең инновациялық жобасына айналмақ. Қосымшаға кірген соң бүкіл қала сенің смартфоныңда деген жазу шығады. Расымен де, қалаға қатысты барлық керекті мәліметті осы жерден табасыз. Астана Innovation компаниясының сарапшы мамандарының айтуынша, қосымшаның жаңартылған нұсқасы мемлекеттік қызметтің 60-тан астам түрін көрсетеді. Бұл тек қана мобильді қосымша ғана емес, қазіргі уақытта мысалы кең таралған Telegram, Facebook Messenger қосымшаларына арналған біз чатботтар енгіздік. Чатбот бұл деген автоматтандырылған көмекші деуге болады. Ол жерде бірнеше қызметтер түрі берілген, яғни осы мобильді қосымшада қызметтердің кейбіреулері осы чатботқа да қостық. Яғни егер тұрғынға, қолданушыға мысалы ыңғайлы болса, ол сол Telegram немесе Facebook Messenger арқылы сол қызметтерді ала алады. Оның ішінде мысалы әкімшілік
құқық бұзушылық туралы айыппұлдарды тексеру, сала учаскесін тексеру, немесе учаскелік полицейский кім екендігін көру, сол туралы ақпараттар алу, немесе ескертпелер алуға жазылуға болады. Жоба аясында авторлар 12 коммерциялық мекемемен әріптестік орнатқан. Бүгінде кабинеттерді аралап, кезекте тұрып, әлде қайда қоңырау шалудың қажеті жоқ дейді құрастырушылар. Кез келген азамат қала әкімдігінің басшылығына, оның ішінде аудан әкімдіктері мен қалалық басқармалардың қабылдауына осы жерде жазыла алады. Егер де сервистерге тоқталатын болсақ, төрт категорияға бөлеміз. Яғни біріншісі ол әрине мемлекеттік және қалалық сервистер мен қызметтер. Олардың ішінде атап айтсақ, ең бастысы, яғни ең маңыздылардың бірі, ол біз өз пайдаланушыларымызға ең бірінші болып, мысалы, сабақтың болмауы жайлы, ауа райының өзгеруі туралы, немесе жолдардың жабылуы туралы хабарламалар жібереміз. Келесі мысалы тағы да кез келген пайдаланушы Астана қаласының әкімдігі басшыларына қабылдауға жазыла алады. Содан кейін 109 қызметіне қандай да бір өзінің өтінішін жібере алады. Сонымен қатар балабақшаға егерде кезекке тұратын болса, сол кезегін көре алады, немесе тұрғын үй пәтерінің кезегін көре алады. Тағы басқа осындай қалалық және мемлекеттік сервистер бар. Екінші категорияның қызметі әлеуметтік саладағы сервистерді жүйелеу. Бұл жерде мәселен Астана қаласының мектептері мен медициналық ұйымдары жайлы ақпарат алуға, дәрігерге кезекке тұруға немесе жазылуға. Сіз тұратын үйге жауапты учаскелік инспектор жайлы толыққанды мағлұмат білуге мүмкіндік бар. Келесі блокты біз коммерциялық блок деп атаймыз. Яғни онда осы Астана қаласының ең сондай бірінші қатарлы сервистерді Смарт Астана қосымшасына енгіздік. Мысалы, темір жол кестесі, яғни пойыздардың жүру кестесі, әуежай кестесі таблосы. Содан кейін сапаржай қала аралық автобустардың кестесін көруге болады. Егер де жұмысқа тұрғын келсе, Астана қаласында қандай вакансиялар бар екенін көруге болады. Сонымен қатар үй шаруасында қандай да бір жұмыс істеу керек болса, онда сол жұмысқа байланысты сантехник немесе үй жинайтын адамға мысалы ұсыныс беруге болады. Қосымшаның төртінші блогы ақпараттық ойын-сауықтық контент деп аталады. Ол жерден мынадай қызмет түрлерін аласыз. Біріншіден оқушылар сарайы үйірмелерінің жұмыс кестесі бар. Қажетті мағлұматыңыздың бәрі тұр. Екіншіден Астана трейді тұр. Онлайн аудиогидтер, радио қызметтерін пайдаланып, ауа райы және валюта құнын бағамдай аласыз. Мың рет естігеннен бір рет көрген жақсы. Егер де сіздің смартфоныңызда аталмыш қосымша әлі де жоқ болса, онда дереу жүктеп кәдеңізге жаратыңыз. Ал біз ендеше Астана тұрғындары мен қонақтар үшін жасалған қосымшаның екіншісін таныстыруға көшейік. Бүгінде қалада көлік инфрақұрылымы кешені едәуір жақсарып, жаңа жүйелер тиімділігін көрсетіп жатыр. Сондай пайдасы деген жобалардың бірі деп Астрабас мобильді қосымшасын айта аламыз. Қазір астаналықтардың 1/3 бөлігі қоғамдық көлікпен жүреді. Бұл көрсеткішті арттыру үшін автобус парктерін жаңғырту көзделген. Инфобас қосымшасы бұғатталғаннан кейін елордалықтардың қол жетпей қалған мүмкіндігі қайта жанданды. Қазір көпшілікті Астрабаспен қатар Инфобас сияқты өзге де жекеменшік сервистер жұмыс істей ме деген сауалдар мазалап отыр. Осыған байланысты Астана қаласының жолаушылар көлігі басқармасы бұған техникалық тұрғыдан мүмкіндіктер жеткілікті. Алайда автобустардың жүрісі туралы GPS мәліметтерді адамдар көп жиналатын жерлер болғандықтан бұл жекелеген қауіпсіздік шараларын қамтамасыз етуді де қажет етеді дейді. Бұл қосымша көптеген жәндегі мүмкіндіктер береді бізге. Айта кететін болсақ, бұл қосымша арқылы біз жәндегі кестені көріп отырмызға болады, керекті өзімізге бағдап соны көрсетіп, сол арқылы ары қарай оның қай уақытта келетінін соның барлығын байқап отырмызға болады. Не болмаса, сізде мысалға автобуста, қоғамдық көлікте бір шаруалар болып, сол бойынша сіз өзіңіздің шағыңыз болуы мүмкін, хабарларын жазыңызға болады, оны да жасауға болады. Сонымен қатар біз
қоғамдық көлік жайында түрлі-түрлі жаңалықтар жүргіземіз ғой. Не болмаса мына ауа райының салдарына байланысты өзгерістер болған болса, көлік шығатын ба, шықпайтын болса, оны да біз осы мобильдің қосымша арқылы жазып отырамыз. Сол арқылы сіздің соны дер мезетте алып ақпарат алып, соны хабарды уақытылы алып, сіз жаңағы сол арқылы біліп отыруыңызға мүмкіндік береді. Жоба жетекшілерінің айтуынша, Астарабас мобильді қосымшасына жұрттың ықыласы жоғары. Және аталған қосымшаны кез келген адамның тегін Play Market және App Store-дан жүктеп алуына мүмкіндік бар. Өзім студентпін, жатақханада емес, үйде тұрамын. Сондықтан сабаққа қатынауға көбіне автобуспен барам. Осы тұрғыда маған Астарабас мобильді қосымшасы көп көмегін тигізеді. Әсіресе қыс айларында үлкен көмегін тигізеді. Өз білесіздер, Сарыарқаның сарайазында Астананың қысы өте суық, сондықтан да автобус барынша аялдамада көп тұрмауға тырысамыз. Яғни Астарабас бағдарламасы арқылы біз келе жатқан автобустың бағытын қашан келетінін біліп, сол арқылы үйден шығып, автобусқа тез және тез отырып кетуімізге көп көмегін тигізеді. Және де Астарабастың тағы да бір жақсы жері ол жаңалықтар бағдарлама бөлімі. Яғни біз автобустардың өзгерген бағытын білуімізге болады. Және де жақын арада өзгерген автобус жол жабылуы, немесе автобустардың белгілі бір автобустардың жүрмей қалуы секілді көптеген мағлұматтардан біз Астарабас арқылы өзімізге біліп отырамыз. Астарабас мобильдік қосымшасының қызметтерін кеңейтіп, одан әрі жетілдіру мақсатындағы жұмыстар жүйелі түрде жүргізілуде. Астана қаласы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының жанындағы Астана ЛРТ компаниясы мобильдік қосымша жұмысын қазақ, орыс және ағылшын тілінде дайындаған. Қазақстан Республикасының бас прокуратурасы құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитеттің қамқор мобильдік қосымшасы сіздің бизнесіңізді заңсыз тексерулерден қорғайтын болады. Қандай тексеріс заңсыз деп саналады? Тексеру кәсіпкерлік кодекстің талаптары өрескел бұзылған жағдайларда жарамсыз деп танылады. Олар тексеру жүргізу негіздерінің болмауы, тексеруді тағайындау туралы актінің болмауы, тексеру жүргізу туралы хабарлама мерзімдерінің сақталмауы, ерекше тәртіп бойынша тексерулер және ішінара тексерулер жүргізу мерзімдігін бұзу, тексерілген субъектіге тексеруді тағайындау туралы актін ұсынбау, мемлекеттік органдардың өздерінің құзыретіне кірмейтін мәселелер бойынша тексерулер тағайындауы. Тексеру тағайындау туралы актіні тіркеу міндетті болғанда, оны құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі органдар тексерместен тексеру жүргізу мерзімдерінің бұзылуы. Настоящее время. Бірінші қосымшаны өз смартфоныңызға орнатасыз. Тексеруді тағайындау туралы актінің нөмірін енгізесіз. Одан кейін тексеріс нысаны мен күні туралы толық ақпаратты құқық бұзушылық болған жағдайда қосымша арқылы шағым жолдайсыз. Ұтқыр топ келіп түскен шағымдармен айналысады. Қазіргі кезде әрбір кәсіпкер мобильдік құралдар арқылы өзіне тексерушілердің қашан қай кезде келетінін алдын ала біле алады. Егер кәсіпкер заңнан тыс ауытқушылық байқаса, өзін қорғай алады. Оған онлайн режимде тексеруге дейін және тексеру барысында орын алған заң бұзушылықтарды хабарлама ретінде жолдауға толық мүмкіндік бар. Жолданған хабарламалар комитеттің аумақтық басқармаларына келіп түседі және бұл хабарламалар бойынша жедел түрде нақты жауап беріледі. Ендеше мұндай заң үстемдігі дейтін жерде тырнақ астынан кір іздеп кәсіпкерлерге нақақ тиісу деген бола қоймайтыны анық. Қамқор мобильді қосымшасы қазіргі тұрғыда керек дүние. Себебі заңды білмейтін қарапайым қызметкерлер, қарапайым халық заңды көп біле білмейді. Соның арқасында өзіңнің құқығыңды қорғау үшін жаңағы қоғамдық қамқор мобильді қосымшасына өзіңіздің шағым өтінішіңізді бере аласыз. Сол арқылы өзіңіздің құқығыңызды, азаматтық құқығыңызды қорғай аласыз және де заң бұзушылықтың алдын аласыз. Сондықтан мысалға бір мысал келтіре кетейін. Мысалы өзім шағын бизнесмен, менде бір жағдайлар болды. Сол кезде осы бір досымнан естіп, қоғамдық жаңағы қамқор мобильді қосымшасына хабарласып, екі апта ішінде өзім толық қанағаттанарлықтай жауабын ала білдім. Мемлекет басшысының Қазақстан халқына арнаған жолдауында елдегі кәсіпкерлікті барынша дамытып, оған барлық жағдайды жасау міндет алға қойылды. Оның ішінде салық ауыртпалығын азайту, меншік мүлкі мен активтерді заңдастыру, несиелік ресурстарға қол жеткізуді жеңілдету, әкімшілік рәсімдері мен рұқсат алуды жеңілдету,
бюрократтық бассыздық пен бақылау тексеру органдарының қорғау, шағын және орта бизнесті қолдаудың аймақтық орталықтарын құру, маркетингтік зерттеулерді жүргізуде көмек көрсету, біліктілігін көтеру секілді амалдарды іске асырылуда.